петропавл жылу электр станциясында түтін мұржасының құрылысы аяқталды естеріңізге сала кетсек екі жарым жыл бұрын биіктігі 150 метрлік нысан опырлып түскен үйіндінің асында қалған бір жұмысшы қайтыс болды жылу орталығы екі қыс бойы қос мұржамен жұмыс деді былтыр сәуір айында жаңа мұржаның құрылысы басталды алайда биік нысан өсінен қисайып кетіп қайта бұзылған еді екінші рет салынған мұржаның құрылысын аустриялық компания жарты жыл жүргізді кәсіпорын басшылығының айтуынша ол дайын тайм болғанмен қосалқы нысандарды салуға қажет жаңа мұржа келер жылыту маусымынан бастап іске қосылады деп жоспарланып отыр әзірге құрылыс жұмыстарына 2 миллиард теңгеден астам қаража жұмсалған қондырғылардың тозу көрсеткішімен қатар кәсіпорында кадр тапшылығы мәселесі де өзекті қазір тоғыз жүзден аса адам еңбек етіп жүрсе 200 жүз жұмыс орны бос мы повысили заработную плату жаңа жылдан бастап еңбекақы 30 пайызға көтерілді нәтижесінде жағдай тұрақталып келеді қазір орташа жалақы көлемі 380 жүз мың теңге бұған дейін 250 бос орын тіркелген еді кадр тұрақсыздығы көрсеткішін 10 пайызға дейін төмендетуді көздеп отырмыз